әйел өзі босануға мүмкіндігі болады. Дүниеге келген баласын анасының кеудесіне қойып, әйелге өзі табиғи жолмен босануға рұқсат берілмей, балаға жұғу қаупі болғандықтан сыртқы жыныстық органдарының варикозы. Сәлем қыздар, сіздермен бүгін мен дәрігер-гинеколог Жанар Ержан. Бұл видеода қыздар біз кесар тілігі туралы сөйлесетін боламыз, яғни қандай жүкті әйелдерге кесар тілігі жасалынады, босанып жатқан кезде кесар тілігі болмау үшін әйел не істеу керек, және де егер де сіздің жүктілігіңіз кесар тілігімен аяқталған болса, онда босанғаннан кейін сізге қандай күтім керек болады. Сол туралы бүгінгі видеода біз сөйлесетін боламыз. Егер де сізге бұл тақырып қызық болса, міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап шығыңыз. Қазіргі таңда 30%-дан астам жүктілік кесар тілігімен аяқталады екен. Менің ойымша кесар тілігі ана мен баланың денсаулығын сақтап қалуға ойлап табылған адамзаттың өте бір сондай маңызды оталарының бірі деп ойлаймын. Кесар тілігі жедел және жоспарлы болып екі түрге бөлінеді. Жоспарлы дегеніміз ол жүктілік кезінде әйел егерде өзінің жүктілігі кесар тілігімен аяқталатынын біліп жүрсе, ол жоспарлы түрдегі жасалған кесар тілігі болып саналады. Ал егерде әйел, жүкті әйел өзінің толғағымен перзентханаға келді, өзін босанам деп ойлады, бірақ қандай да бір жағдайларға байланысты, баланың денсаулығына байланысты немесе жүкті әйелдің денсаулығына байланысты егерде әйелге толғақ үстінде кесар тілігі жасалынатын болса, ол жедел кесар тілігі болып саналады. Қандай жағдайларда қыздар кесар тілігі жоспарлы түрде жасалынады? Егерде әйелде жүктілікке байланысты емес, қандай да бір денсаулығында проблемалар болатын болса, қандай да бір экстрагениталды аурулары болатын болса, мысалға жүрек аурулары, эндокринді аурулары, қант диабеті немесе қан қысымы көтерілетін жағдайлар болатын болса, және де сол ауруларды жүргізетін маман, дәрігер, мысалы эндокринолог немесе кардиолог немесе инфекционист әйелге өзі босануға болмайды, тек қана кесар тілігі дейтін болса, онда сол дәрігердің кеңесімен әйелге жоспарлы түрде кесар тілігі жасалынады. Келесі себептерінің бірі қыздар ол баланың орнының орналасқан жері. Төмен орналасқан болса, немесе толығымен жатыр мойын жауып тұратын болса, ондай кезде де жоспарлы түрде кесар тілігі жасалады. Өйткені егерде баланың орны плацента жатыр мойын толығымен жауып тұратын болса, әйелде толғақ басталып кететін болса, ол жерде қан кету қаупі болғандықтан жоспарлы түрде кесар тілігі жасалады. Келесі себептердің бірі қыздар ол баланың орналасқан позасы. Егерде бала көлденең тұратын болса, онда ол 100% кесар тілігі болады. Немесе бала теріс келуі мүмкін, кейде басымен келмеуі мүмкін, бірақ бұл жерде теріс келген жағдайда әртүрлі факторлар қарастырылып, әйел табиғи жолмен өзде босануға болады, немесе жоспарлы түрде кесар тілігіне де бару мүмкін. Мысалға, егерде әйел бұған дейін өзі босанған әйел болатын болса, баланың салмағы үлкен болмайтын болса, әйелдің жамбас сүйектерінің мөлшері жақсы болатын болса, онда бұндай жағдайда бала теріс келген жағдайда да әйел өзі босануға мүмкіндігі болады. Тағы бір себептердің бірі қыздар, егер жүкті әйел жүктіліктің соңғы күндері босанар алдында ол кісіде гениталды герпес ушығып кететін болса, онда бұл жерде де кесар тілігі жасалуына көрсеткіш бар. Ол қыздар бұл жерде бетке шыққан герпес саналмайды. Ол нақты жыныстық органдарда өте көп мөлшерде шыққан герпес болатын болса, немесе өте көп мөлшерде шыққан жыныстық органдарының кандиломалары болса, бұл жерде балаға жұғу қаупі болғандықтан кесар тілігіне барады. Тағы да бір себептердің бірі қыздар, егерде әйелдің ішкі қуысында үлкен бір опухольдар болатын болса, үлкен кисталар болатын болса, бұның барлығы кесар тілігіне көрсеткіштердің бірі болуы мүмкін. Тағы да себептердің бірі қыздар ол бұған дейінгі әйелдің жүктіліктері 2, 3, 4 немесе одан да көп кесар тілігімен аяқталған болса. Басқа елдерде қыздар, мысалы дамып кеткен елдерде 2 кесар тілігімен босандыруы мүмкін, бірақ өкінішке орай біздің елімізде 2 кесар тілігінен кейін әйелге өзі табиғи жолмен босануға рұқсат берілмейді, өйткені бұл жерде жатырдың жыртылу қаупі жоғары деп саналады. Келесі қыздар, егерде әйел, жүкті әйел ВИЧ инфекциясымен ауыратын болса, бұл жерде вирусный нагрузкаға байланысты инфекционист дәрігердің кеңесімен кесар тілігі жасалуы мүмкін. Өйткені табиғи жолмен босанатын болса, балаға сол инфекцияның жұғу қаупі өте жоғары болып саналады. Кейбір жағдайларда егерде әйелдің жамбас сүйектері кішкентай болатын болса, бірақ іштегі баланың шамамен айтылған салмағы, мысалға 4,5 килограмм, 5 килограмм, 6 килограммға тең болып жатса, бұндай кезде де жоспарлы түрде кесар тілігі болуы мүмкін. Қыздар, жиі кездесетін кесар тілігіне алып баратын экстрагениталды проблемалардың бірі ол әйелдің
көзінің дұрыс көрмеуі. Сондықтан егер де әйел -1 болсын, ол -10 болсын, егер де көзі дұрыс көрмейтін болса, онда жүктіліктің 29-30 аптасында циклоскопия деген анализ жасалынады. Сол жерде сетчатка дейміз, көздің артқы жағындағы сетчатка тексеріледі. Егер де сол сетчаткада барлығы жақсы болса, онда әйелге өзі табиғи жолмен босануға рұқсат етіледі. Ал егер де сетчаткамен бір проблемалар болатын болса, егер де сол проблемалардың кесірінен әйел табиғи жолмен босанып жатқан кезде мүлдем көзі көрмей қалуы мүмкін дегендей қауіп болатын болса, онда офтальмолог маманның, дәрігердің кеңесімен әйелге жоспарлы түрде кесір тілігі жасалынады. Осы кезде варикоз проблемасында айтып кеткім келеді. Көп жағдайларда варикоз наружных половых органов, яғни сыртқы жыныстық органдарының варикозы немесе аяқтың варикозы кесір тілігіне алып келу пайызы өте төмен. Ал егер де варикоз қынаптың жоғарғы жағының варикозы болса, және де әйел табиғи жолмен босанып жатқан кезде үлкен қан кету қаупі болатын болса, онда бұндай жағдайда жоспарлы түрде кесір тілігі жасалынады. Енді қандай жағдайларда кесір тілігі жедел түрде жасалынады? Біріншіден, ол толғақ барысында әйелдің немесе баланың денсаулығына, өміріне қауіп төнген кезде ең жиі кездесетін жағдайлардың бірі ол массивті қан кету, яғни өте көп мөлшерде қан кету. Көбінесе жүктілік кезінде толғақ басталмаса да, немесе толғақ енді басталған кезінде отслойка плаценты деген жағдай кездесіп жатады. Ол баланың орнының уақытынан ерте ажырауы, сол себепті өте көп мөлшерде қан кету. Егер де жүктілік кезінде осындай жағдай кездесетін болса, немесе толғақ барысында осындай жағдай орын алатын болса, бұл жағдайда жедел түрде кесір тілігі жасалынады. Босану барысында қыздар кейде клинический узкий таз деген нәрсе болады, яғни сіздің жүкті әйелдің сүйек жамбастарының размері жақсы болуы мүмкін, бірақ баланың салмағы үлкен болуы мүмкін, немесе баланың басы дұрыс келмеуі мүмкін, дұрыс түспеуі мүмкін. Сондай жағдайларда егер де ананың немесе баланың денсаулығына, өміріне қауіп төнетін болса, бұл жағдайларда да клинический узкий таз немесе слабость родовой деятельности деген сияқты толғақтың дұрыс болмауы, сол арқылы баланың жүрек қақсы дұрыс болмауы, яғни баланың денсаулығына қауіп төнуі, бұның барлығы жедел түрде кесір тілігі жасауға көрсеткіш болып табылады. Кейбір жағдайларда қыздар бала аяқпен келіп жатады, оны біз ножное прилежание деп жатамыз. Бұл кезде де жоспарлы түрде, немесе егер де бала бұған дейін дұрыс жатқан болса, босану барысында бала аяқпен келіп қалатын болса, бұл жағдайларда да кесір тілігі жасалынады. Енді қыздар, кесір тілігі қалай жасалынады? Бұрын өте көп жағдайда общий наркоз берілетін, яғни әйел ұйықтап жататын ота кезінде. Қазіргі таңда өте көп жағдайларда эпидуральна немесе спинальна анестезия қолданады. Сондықтан әйел ота кезінде ояу болады. Оның жақсы жері әйел өзінің баласының дүниеге келген кезіндегі бірінші шыңғырғанын, айқайлағанын, жылағанын естиді. Және де ота барысында дүниеге келген баласын анасының кеудесіне қойып, иіскетіп, сүйгізіп деген сияқты ана мен баланың ортасында болашақта орнайтын сондай бір байланыс мықты болуына әрекет жасалынады. Және де эпидуральный анестезияның жақсы жері әйел ояу болады, және де отадан кейін баланы анасының қасына тезірек алып келіп, тезірек оны емізуді, тезірек анасының баласына деген қамқорлығын бастауына жақсы бір мүмкіндік. Қазіргі таңда қыздар кесір тілігі жасап жатқан кезде көлденең кесіледі. Бұрын көп жағдайларда тік кесілетін болған, бірақ егер де әйелде кесір тілігі кезінде тік кесілетін болса, онда одан кейінгі жүктіліктерде әйел өзі босануға деген мүмкіндігі әйелдің болмайды. Сондықтан қазіргі таңда қыздар көбінесе көлденең кесіледі. Қандай жағдайларда қыздар тік кесіледі? Егер де бұған дейінгі кесір тілігі дәл солай жасалынған болса, немесе көлденең кесуге әйелдің тарапынан қандай да бір теріс көрсеткіштер болатын болса, мысалға миомаделік немесе тағы да бір басқа біз көлденең кесе алмайтын жағдай болса, онда кесір тілігі кезінде тік кесіледі. Бірақ қыздар, мынандай жағдай болуы мүмкін, іште теріде тік разрез болуы мүмкін, тік кесілген болуы мүмкін, бірақ жатырдың өзі көлденең кесілуі мүмкін. Егер де әйелде бір кесір тілігі солай өткен болса, терісінде тік кесілген болса да, бірақ жатыры көлденең кесілген болса, онда әйелде келесі жүктілікте өзі табиғи жолмен босануға мүмкіндік болады. Сондықтан қыздар кесір тілігінен кейін перзентханадан үйге шыққан кезде выписканы алып өзіңізбен бірге және де сақтап қоюға ұмытпаңыз. Өйткені сіз келесі жүктіліктерде өзіңіз табиғи жолмен босанғыңыз келген кезде дәрігер қандай жерден разрез болды, қандай кесір тілігі болды, кесір тілігінен кейін қалай орны жазылды, соның барлығын сізден сұрайтын болады. Сондықтан выписканы міндетті түрде сақтап қойыңыздар. Әрине кесір тілігінен кейін қыздар
әйелдің өз-өзіне келу процесі ұзағырақ болады, өйткені кесілген жер ауыруы мүмкін. Сондықтан сіз выпискадан кейін перзентханадан үйге шығып жатқан кезде дәрігеріңізден қандай препарат қолдануға болады, ауру сезімін басу үшін не ішуге болады, соның барлығын сұрап алыңыздар. Үйге шыққаннан кейін қыздар міндетті түрде кесар тілігінің орнын бақылап отыруыңыз керек. Егер де ол жер қызаратын болса, тігістен қандай да бір ірің тәрізді немесе қан тәрізді бөліністер болатын болса, немесе өзіңіздің дене қызуыңыз, немесе сол кесар тілігінің орны тігісте қызу пайда болатын болса, бұл жағдайларда дәрігерге қаралуыңыз керек. Кесар тілігінен кейін қыздар ауру сезімін азайту үшін бандаж өте жақсы көмектеседі. Перзентханадан шыққаннан кейін қыздар үйде свободный дейміз ғой, тырысып тұрмайтын киім киюге тырысыңыздар. Және де тігістің орнын ешқандай киім қажамау керек. Өйткені сол жерге мысалға іш киім тұратын болса, немесе бандаж тұрып, ол қажайтын болса, оның жазылуына кедергісін келтіреді. Қазіргі таңда қыздар кесар тілігінен кейін үйге перзентханадан шыққан кезде тігістің орнын ешқандай обработканы талап етпейді, бірақ кейбір жағдайларда перзентханадан кейін обработка жасалуы керек болуы мүмкін. Ондай кезде перзентханадағы дәрігер сізге оның барлығын түсіндіріп береді. Әрине қыздар кесар тілігінің жақсы да, жаман да жақтары бар. Мысалға жаман жақтарын алатын болсақ, ол табиғи жолмен босанған қыз-келіншекке қарағанда кесар тілігімен босанған қыз-келіншекте қан кету қаупі жоғарылақ болады. Және де босанғаннан кейінгі күтім немесе өз-өзіңізге келу уақыты кесар тілігінен кейін ұзағырақ болады. Кесар тілігінен кейін әрине қыздар ауру сезімі болады. Кесар тілігі ол үлкен ота болғандықтан ол жерде қанның үйіп қалуы, тромбтардың пайда болу қаупі әрине жоғары. Бала тарапынан алатын болсақ, әрине қыздар бала табиғи жолмен анасының жыныстық органдарының арқылы шыққан, әрине ол жақсы. Ол баланың денсаулығына, болашақта иммунитетіне өте жақсы себеп болып табылады. Бірақ қазір зерттеулерді қарап келетін болсақ, табиғи жолмен босанған балалар және де кесар тілігі арқылы дүниеге келген балаларды қарайтын болсақ, денсаулығында немесе бір интеллектуалды дамуында айтарлықтай ешқандай айырмашылық анықталмаған. Кесар тілігінің жақсы жақтарын айтатын болсақ, қыздар, әрине бұл жерде сіз толғатып, бірнеше сағат қиналмайсыз, жаңағы разрывтар деген сияқты проблемалар болашақта болмайды. Және де толғақ барысында дистация плечиков деген сияқты балада бір проблемалар болуы мүмкін. Ондай проблема кесар тілігі кезінде әрине кездеспейді. Маған кейде қыздар, мен босанудан қорқамын, толғақтан қорқамын, разрывтардан қорқамын, мен өзім келісімді беріп кесар тілігіне барсам бола ма деп сұрап жатады. Қыздар, кез келген ота ол қауіп деп ойлау керек. Сондықтан егер де сіз сондай кесар тілігіне барғыңыз келетін болса, онда барлық плюстарды, минустарды өлшеп, тек қана өзіңіз шешім қабылдауыңыз керек деп ойлаймын. Енді жүкті әйел өзінің толғағымен перзентханаға келген кезде кесар тілігі болмау үшін не істеу керек? Біріншіден, қыздар, ол жүктілік кезінде босануға деген дайындық. Егер де сізде білім болатын болса, сіз жақсы дайындықпен келетін болсаңыз, әрине бұның барлығы сіздің кесар тілігінің пайызын төмендетеді. Және де босанып жатқан қыз-келіншектің белсенді болуы өте маңызды. Жүргіңіз келсе жүріңіз, жатқыңыз келсе жатыңыз, тұрғыңыз келсе тұрыңыз, доптың үстінде отырғыңыз келсе доптың үстінде отырыңыз. Яғни өзіңіз не қалайсыз, сол нәрсені жасау кесар тілігінің пайызын төмендетеді. Әрине босану барысында әртүрлі массаж түрлерін қолдану, гипнороды түрлерін қолдану, акупунктура деген сияқты әйелдің дұрыс демалу техникаларын қолдану, оның барлығы қыздар дәлелденген, және де оның барлығы әйелде кесар тілігінің болмауын алдын алады. Кесар тілігінен кейін тағы да көтеріп бала босанғысы келетін қыздар, қазіргі халық аралық рекомендациялар бойынша кесар тілігінен кейін кем дегенде 1,5 жыл әйел күтіну керек, одан кейін бала көтеруге рұқсат етіледі. Бүгінгі видеода қыздар сіздерге айтқым келгені осы. Егер де осындай саябақта түсірілген форматтағы видеолар сіздерге ұнаса лайк, ұнамаса дизлайк қоюды ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болса комментарийға жазып кетсеңіздер болады. Және де әлі күнге дейін қыздар каналға тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде қазір каналға тіркеліп қойыңыздар. Өйткені алдағы уақытта сіздерге өте пайдалы ақпараттар беріп отырамын. Келесі видеоларда кездескенше сау болыңыздар.